Елімізде күніне 30 мың адам электронды үкіметтің қызметін үзіліссіз қолданады. Бүгін ақпараттық Қазақстан 2020 мемлекеттік бағдарламасының жобасы бойынша қоғамдық тыңдауда осылай деген көлік және коммуникация вице-министрі Сәкен Сәрсенов аталған жоба ойдағыдай іске асып жатқанын да айтты. Осы уақытқа дейін портал арқылы 13 миллионнан аса адам анықтама алып үлгерген. Оған қоса е-әкімдік жобасын дамытуда облыс, қала және аудан моделі құрылатын болады. Ал болашақта мемлекеттік қызмет түрлерін бизнес өкілдері мен азаматтар мобильдік құрылғылар арқылы пайдаланбақ. Еліміздің бұрышында кез келген кезде осы қолында бар, астында бар телефон арқылы, телевизор арқылы, компьютер арқылы, қазір планшетник дейміз, сол арқылы осы кез келген аппаратқа, кез келген қызметке қол жеткізу мүмкіндігін беру. Отырыста ақпараттық құралдары саласында атқарылатын шаруалар да ширатылды. 2020 жылға қарай Қазақстандағы мемлекеттік теле радио арналар 100% сандық форматта хабар таратуға қол жеткізбек. Себебі бүгінде ұлттық жерсеріктік желіні 138 мың отбасы тұтынады. Енді олардың санын миллионға жеткізу көзделіп отыр. Сондай ақ келесі жылы елбасының тапсырмасы бойынша жаңа спорт арнасы ашылмақ. Ал соңғы технологияларды игеруде кадр біліктілігін арттыруға басымдық беріледі. Отандық жаңағы инженерлік кадрлер дайындау әлеуетін көтеру керек. Бұл іске міндетті түрде білім және ғылым министрлігінің әлеуеті, біздің мына вуздардың әлеуеттері тартылу керек.